Сәлеметсіздер ме? Кешкі 19:05 шамасы. Дәптер тексеріп отырмын сабақ аяқталған соң. Сонда бұл ақпарат керек болып қалатын шығар ата-аналарға деп жазып отырмын бұл видеоны. Тасымал тақырыбы. Мысалы, міне оқушы жақсы жазып келе жатады. Қалып қалған жазу жолына тауыстың деген сөзді тасымалдауды жөн көреді. Негізі былай сыйып тұр. Сыйдыруға болар еді ыңды да. Бірақ оқушы тасымалдауды жөн көрген екен, бірақ қателескен. Қарапайым тілмен айтсақ, қалып қалған жазу жолына сөзді жазбас бұрын бірінші буындап алу керек. Қай буыны сыяды, соларды ғана жазу керек. Мысалы, тауыстың деген сөзде та-ос-тың 3 буыннан тұрады. Та буыны сыйып тұр, ос буыны да сыйып тұр, тың сыймайды. Сондықтан оны келесі жолға жазу керек тыңда. Міне буындау тақырыбы, буын тақырыбы тасымалдаумен өте тығыз байланысты. Бірінші сыныпта ең алғаш буынды өтетінімізде сол бағдарламада. Болашақта осылай жаттығу, диктант жазған кезде оқушы қиналмас үшін буын тақырыбын өте жақсы меңгеріп алу керек. Ақпарат пайдалы болса, сақтап қоюларыңызға болады. Рахмет.